Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен осындай муравейниктің рецептімен бөлісетін боламын. Менің арнама тіркеліп қойыңыздар. Алдағы уақытта одан да күшті рецепттермен бөлісетін боламын. Ең алдымен бізге қажетті заттар сары май, қант, ұн және қопсытқыш қажет болады. Сары майды біз ең алдымен ерітіп аламыз. Сары майды салып, үстінен қантты саламыз. Сосын оның үстінен біз бір жұмыртқамызды жарып саламыз. Ол міндетті емес, қоспай қойсаңыздар да болады. Сосын барлығын жақсылап араластырып аламыз. Сосын мен ұнымызды алдын ала еліктен өткізіп алдым. Аз-аздан сала отырып қамыр жасайтын боламыз. Арасында міндетті түрде біз қопсытқышты саламыз. Міне бізде осындай қамыр шықты. Енді оны қамырымызды салфанға салып, тоңазытқышта 1 сағаттай ұстаймыз. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Енді ол қамырды біз үккіштен өткізіп аламыз. Менің үккіштен өткізген видеоларым басында кадрға түспей қалыпты. Сондықтан басынан әдемілеп өздеріңіз үккіштен өткізесіздер. Ал ендігі кезекте қамырымызды қызып тұрған пеште 30 минуттай пісіріп аламыз. Оға дейін біз кремін дайындаймыз. Ол үшін бізге бөлме температурасындағы сары май қажет болады. Оны жақсылап миксерлейміз. Сосын үстіне сгущенкамызды құямыз, немесе вареный сгущенка құйсаңыздар да болады. Оны да жақсылап миксерлеп аламыз. Ең соңында қант ұнтағын қосып, тағы да 10-15 минуттай миксерлейміз. Біздің қамырларымыз осындай болып піседі. Енді оны қатты емес, кішкене ғана жай-жайдан үлкен болып нетеміз, ыдысқа салып үгітіп аламыз. Үгіткен қамырларымызды алып, енді креммен араластырып аламыз. Міне біздің муравейнигіміз дайын болды. Енді оны өзіміз қалауларыңыз бойынша әсемдеуіз. Формасын жасасаңыздар болады әсемдік үшін. Мен өзіме ең ыңғайлысы ломкаға саламын, сосын оны төңкеріп қоямын. Ол өте әдемі, дастарханға да өте әдемі көрінеді. Қалғандарын да дәл солай жасап шығамыз. Ал міне біздің муравейниктеріміз дайын болды. Формасын әдемі етіп келтіріп алдық. Енді кішкене ғана шоколадты салафанға салып, ыстық суда ерітіп аламыз да, кішкене ғана тесіп, бетін әсемдік үшін бетіне шоколадты сеуіп жағып шығамыз. Ол өте әдемі көрінеді.
Менімен бірге болғандарыңызға рахмет достар. Егер видео ұнаса, пікірлеріңізді қалдырып, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Келесі видеода кездескенше қош сау болыңыздар.